Адам өзін неге сендірсе, сол нәрсе міндетті түрде орындалады дейді француз психологтары. Ал Гиппократ өз емделушілеріне «Біз үшеуміз, сен, сенің сырқатың, және мен. Егер осы ауруыңнан қорқып, өзіңді аурумын деп есептесең, ешқашан емделіп жазыла алмайсың» деген екен. Расымен, егер адам өзін нашар сезініп, үнемі уайымдап, тек жаман нәрселерді ойлап жүрсе, ол жазылып кетудің орнына. Керісінше, одан сайын ауруы асқына түседі. Мұны психологтарда дәлелдеген. Медицинада да адамның жақсы нәрсеге өзін сендіруі арқылы орын алған түрлі жағдайлар болған. Мысалы, құлағы мүлде естімеген шетелдік азамат өзінің денсаулығының жақсарып кететініне сенген. Ешқашан сырқатына мойынсынбай алған тұлған. Нәтижесінде оның құлағы естіп кетеді. Сондай-ақ, емі жоқ ауруға шалдыққан емделушілер өмірінің соңына дейін тек жақсы оймен өмір сүрген. Осы арқылы дерттерінен айыққан жағдайлар көп. Сондай-ақ, астролог мамандар адам өз тағдырын өзі шеше алады дегенді алға тартады. Егер жақсы дүниелерді ойлап, менің қолымнан бәрі келеді, мен мұны істей аламын дейтін болса, орындалмайтын арман жоқ дейді. Сондықтан мамандардың айтуынша, адам өзінің арманын қағазға түсіріп, жастығының астына не бөлменің төбесіне жабыстырып қою керек. Осы суретке күнде қарап, ішінен мен осыған қалайда жетемін деп айту керек екен. Сол кезде адам өзін осыған сендіреді. Сол арқылы арманы бірте-бірте іске аса бастайды. Бір нәрсені армандаған кезде өзіңізге сенімді болу керек. Қолымнан келсе істеп көремін деген сөз айтпаған дұрыс. Алға мақсат қойып, соған жетуге талпыну қажет. Сол кезде барлық ойлаған ісіңіз оңынан болады.